Интеллигентно қу жобасының техникалық кешіндеміз. Қалай түсіріледі, не болады, бәрін көріп, бұл жердегі болған нәрсе ютубқа ешқаяққа шықпайды, а біз сіздерге көрсетеміз. Біз туралы түсірмейді да, мен туралы түсірмейді, сондықтан эфирде эфир ұстап жатырмын да қазір. Мен қорықпаймын, Сабиркімен болған выпуск ұнаған. Осы подъезде тұрамын, осы ЖК-да. Дәл қазір біз неге барамыз, шайыңмен түсіріліміне. Ойнамайтын болдық десең. Басқа тараптан, мысалы, мемлекет тарапынан или басқа бір тараптан қатты қолдау жоқ. Жүректегі мұңдарын айт маған, күн көрген. Дәмі тәтті бүлдірген. Дәмі тәтті бүлдірген. Дәмі тәтті.